Түпті қиянды түгендеп, өткенге салауат айтып отыратын халықпыз. Тәуелсіздіктің 30 жылыда қазақ шежіресінің айтулы бөлімі. Бұл жолы 2007-2009 жылдары қандай маңызды оқиғалар болғанын еске түсірейік. Егемендік алған бетте еліміз ата заңын қабылдап еді. Содан араға жылдар салып әлгі құжатты түзеді. 2007 жылы Конституцияға өзгерістер енгізілді. Президент құзырында болған біраз өкілеттік парламентке берілді. Мемлекет басшысы бұрынғыдай 7 жылға емес, 5 жылға сайланатын болды. Парламент депутаттарының саны көбейді, мәслихат та күшейді. Бұл Шынтуайтында тағдырлы шешім еді. Арада бір жыл өткенде қазақ елі монумент ашылды, елорданың қақ төріне қойылды. Ашылу салтанатында Нұрсұлтан Назарбаев сөз сөйлеп, өткенге топырақ шашсаң, болашақ саған тас атады. Біздің ел ежелден қалған ұлы істердің, ұлағатты дәстүрлердің, іргелі мемлекеттердің мұрагер болып қалады деді. 2009 жылы елде ұлттық халық санағы өтті. Осымен екінші рет. Сол кездегі дерек бойынша Қазақстанда тұратындардың саны 16 миллионнан асып еді. Ал қазақ ұлтының үлесі 63%-ке жеткен. Мұндай маңызды шара 10 жылда бір рет өткізіліп тұрады. Негізгі мақсат халықтың санын білу емес, тұтас елдің әлеуетін анықтау.